Бүлдіршіндерге арналған балабақша орындарының көбеюі көңіл қуантады. Өткен демалыстағаны Өскеменнің сол жағалауында осындай қуанышты сәт болды. 150 орынға арналған жаңа балабақша өз есігін айқара ашты. Өскемен қаласы әкімінің әдеттегі сенбілік шаһарды аралау дәстүрі жаңа балабақшаның ашылуымен басталды. Қала басшысы мектепке дейінгі мекеме қызметкерлерімен әңгімелесіп, топтарға арналған бөлмелермен танысты. Балабақша Есенберлин даңғылында орналасқан. Қазір мұнда бүлдіршіндермен 10-нан аса маман жұмыс істейді. Ресми ашылу кеше ғана болса да, мекеме алғашқы жұмыс күнін 1-ші қыркүйекте бастап кеткен. Балабақша қызметкерлерінің айтуынша, барлық жұмыс санитарлық талаптарды қатаң сақтай отыра атқарылады. Family Island балабақшасында қазіргі таңда 150 бала қамтылған. Бізде 6 топ, 1,5 жас пен 5 жастағы балалар қамтылған. Яғни бізде 1,5 жастан 2 топ, 2 мен 3 жастан 2 топ және 3 пен 4, 4 пен 5 жастағы балалар қамтылған. Сонымен қатар қала әкімі Аязбаев көшесіндегі жолдың жөнделу барысымен танысты. Жақсылық Омардың сөзінше, жол учаскесін 4 жолаққа дейін кеңейту жоспарланған. Жолдың екі бөлігіне жалпақтығы 1,5 метр болатын жаяу жүргіншілер жолы да салынады. Вы все хорошо знаете, что и видите, мы өздеріңіз көріп тұрғандай, көшені кеңейту бойынша жүйелі жұмыс атқарып жатырмыз. Нақты айтқанда, Есенберлин даңғылынан Алматы тас жолына шығатын жол айтарлықтай кеңейтілді. Бұған қоса Ахмер мен Меновной кентінің жалғайтын жолда 6 жолаққа дейін үлкейттік. Және де Пантон көпірі көшесі жолын ұлғайтып, Меновнойдағы жолдарды кеңейттік. Қала әкімі жұмыс қазан айының соңына дейін аяқталуға жеткізді. Данияр Қайратлы, Фатима Айдын, Руслан Ахматалиев, Алтай ақпарат.